парламент мәжілісінің депутаттары Қарқарал ауданында тұрғындармен кездесті онда халық қалаулары қоғамдық қабылдау өткізіп жергілікті жұрттың арыз шағымын тыңдады аудан тұрғындарының көпшілігі ауызсудың сапасыздығы мен балабақша аздығына шағымданды елбасы рухани жаңғыру мақаласында еліміздің тарихи мәдени құндылықтарын сақтауды ескерткен шара аясында туған жұртына қызмет жасаған тұлғаларға қырқаралыда ескерткіш орнату жоспарланған алайда жоспарлы істерге мемлекет қазынасынан қаржы бөлінбегендіктен бұл шаруа тоқтап тұр халық қалаулары нұрлан дулатбеков нарини Микаелян және серік сәпиев аудандық қоғамдық кеңестің төрағасының да пікірін тыңдады егер көзделген жоба жүзеге асса нығымет нұрмақов әлихан бөкейханов әлімхан ермековтерге ескерткіш қойылмақ болашаққа елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласына орай біз егінді бұлақ талды елді мекендерін аралап жергілікті тұрғындармен кездестік оларды толғандырған ұсыныс сұрақтарын тыңдадық сонымен қатар қаздаусты қазбек бидің мекенінде 350 жылдық елу жылдық орай осы күндер көптеген мерекелік шаралар өткізіледі сондай ақ тұрғындар ауыз су мәселесінде көтерді ол үшін артезиан құдығын қазып қосымша су қобырларында тарту керек оған қоса серік сәпиев қала кездесіп болашақта салынатын спорт кешен жайында пікір алмасты строительство спорткомплекса я как спортсмен всегда знаю что мен спорт кешенін салу бойынша тұрғындармен сөйлестім бұқара халықтың спортпен айналысуы өте маңызды шара әрине ауданда шағын спорт залдары стадион бар дегенмен жастарды салауатты өмір салтына тарту үшін кешенді ғимарат керек парламент мәжілісінің депутаттары аудан белсенділерінің ұсыныс пікірлерін тыңдап арыз шағымдарын атқарушы билікпен бірге қарастыратынын атап өтті жаңабек Наровтастан шанин бірінші қарағанды телеарнасы